ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі көрермен. Төл арнаның тікелей эфирінде Күншуақ бағдарламасы, эфир тізгінінде Күншуақ жәми. Бейсенбі күндеріңізге береке тіледік. Жанға қуат, жүректерге жылу сыйлар, сәттер көп болсын. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирдегі өз жұмысын бастайды. Алдымен студиямыздың меймандарымен танысып болыңыздар. Орынгүл Сабыр мектептен тыс жұмыс орталығының әдіскері және Гүлжауар Қаражанова қылқалам бейнелеу өнері және көркем еңбек студиясының жетекшісі, сондай-ақ Алуа Хайроллина қылқалам бейнелеу өнері және көркем еңбек үйірмесінің тәрбиеленушісі, және Аружан Шманова Еркемай вокал студиясының жетекшісі, Аян Сағи Дола Еркемай вокал студиясының тәрбиеленушісі. Сонымен қатар Сырым Бауеттин Бояулар сөйлейді сурет үйірмесінің жетекшісі, және Аяна Исмаил Бояулар сөйлейді үйірмесінің тәрбиеленушісі. Қош келдіңіздер! Өздеріңізді Күншуақтың төрінен көргенімізге шынайы қуаныштымыз. Алтын уақыттарыңызды арнап келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Орынгүл Мұратқызы, сұхбатымыздың басын осы бір мектептен тыс жұмыс орталығының атқарып жатқан жұмыс жоспарымен танысып бастаса. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Менің аты жөнім Орынгүл Мұратқызы. Мектептен тыс жұмыс орталығында әдіскер болып жұмыс жасаймын. Біздің орталығымыз қаламыздағы қосымша білім беру ұйымы. Біздің жұмысымыз балалардың бос уақытын тиімді пайдалануына бағытталған. Қазіргі таңда біздің орталығымызда 6000-ға жуық бүлдіршіндер қосымша білім алып жатыр, және оларға 150-ден астам біздің қосымша білім беру педагогтары білім беріп жатыр. Біздің орталығымыздың жұмысы үш бағытқа бағытталған: әлеуметтік педагогикалық бағыт, көркем эстетикалық және спорттық техникалық бағыттар. Осы үш бағытта қамтитын бірнеше сан үйірмелеріміз бар. Ол үйірмелер, жаңа жоғарыда айтып өткеніміздей, балалардың бос уақытын тиімді пайдалануына көмек ретінде екі ауысымда балалардың жаңағы қолайлы келіп кетуіне жағдай жасала отыр. Яғни сабақ кестесі қолайлы ұйымдастырылып, жаңа білім беріп жатыр. Енді біздің орталығымыздағы педагогтарымыздың басым көпшілігі сарапшы, зерттеуші санатындағы білікті мамандар, және сонымен қатар жоғарғы орта оқу орындарын аяқтап келген жас мамандар. Біздің орталығымызда осы үлкен буын мен жас буындардың арасындағы қарым-қатынастың жақсы қалыптасып кетуіне барлық жағдай жасалып отырады. Мысалы, ол жаңа ашық сабақтар, кезекті семинарлар. Сол ашық сабақ семинарларда ұстаздар шеберлік сыныбын, ялмасы ашық сабақтар беру арқылы өздерінің тәжірибелерімен бөліседі. Жаңа жас мамандар сол білікті жақсы жаңағы мамандарымыздан білмеген біліп, үйреніп, жаңағы олардың артынан тартылып кетуге тырысып отырады. Міне сөйтіп жаңағы біздің жұмымызда жақсы бір жаңағы сәйкестік, сабақтастық қалыптасқан. Және осылай білім беру бағытында біздің шәкірттеріміз тек орталық ішіндегі сабақ тәжірибеден басқа қалалық, аудандық, облыстық жарыстарға, сайыстарға қатысып отырады. Осы сайыстарға қатысу арқылы олар жаңағы ұстаздарынан алған білімдерін жетілдіреді, және басқалармен, басқа тәрбиеленушілермен тәжірибе алмасады, біліп жаңағы үздік болуға тырысып талпынып отырады. Сол жаңағы байқауларға тек қатысып қана қоймай, олар жүлделі орындар алып жүр. Алғыс хат, екінші, үшінші, бірінші орындарға иеленіп, жаңағы қалалықтан облыстық сайыстарға өтіп, жаңа біздің орталығымыздың мақтанышына айналды. Оларды жаңа санап айтып жату мүмкін емес, олардың саны өте үлкен, үлкен көлемде. Себебі біздің үйірмелеріміздің түрі де үлкен ауқымда. Мысалы, шахмат, тоғызқұмалақ, картинг, әуе, кеме, мүсіндеу, би, вокал, тіл дамыту, ақындық мектептері жұмыс жасайды. Жаңағы сонымен қатар ұлттық ойын түрлерін, жаңа бейнелеу, сәндік қолданбалы өнер қамтылады. Осылардың жаңағы тіл бағытына тоқталатын болсақ, ағылшын, орыс тілдерін үйрету. Сонымен қатар жас мөлшеріне тоқталатын болсақ, біздер 4 жастан бастап 18 жасқа дейін қамтып отырмыз. 4 жастан дейтін себебіміз, бізде Күншуақ деген
мектеп алды даярлық клубы бар. Онда жаңа 4-3 жастан бастап алып, мектепке даярлаймыз балдарды. Сонымен қатар, бізде балдырған деп аталатын қосымша даярлық клубы бар. Онда балалар 1-2 сыныптың балдары ұзартылған күн тобы деп атауымызға болады. Мектептен кейін келіп, жаңа барлық бағытта мектептегі берілетін пәндер, математика, қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі және қосымша білімнен вокал, би үйірмелерін қоса алып, жаңағы күн жартысы, яғни екінші ауысымда толық осы үйірмелер бойынша қамтылып білім алады, қосымша білім алады. Үй тапсырмасын орындауға да көмектесіп жатамыз кейде. Міне осындай бағытта біздің орталығымыз жұмыс жасайды. Ол жаңағы қосымша білім дегеніміз балалардың уақытын тиімді пайдалану дедік қой, сонымен қатар сол баланың, жас баланың сүйікті ісін табылуына көмектесу, сонымен қатар осы қабілетін байқай отырып, сол баланың өз ісінің шебері, жаңа сол ісінің әрі қарай дамуына қолдау білдіріп, өзіндік бір септігін тигізеді ғой мамандарымыз. Сол бағытта біз жұмыс жасап отырамыз. Жақсы, керемет, рахмет. Осындай шәкірттерді шыңдап жүрген мамандармен де таныс болайық. Сырым Ноянұлы, сөз кезегін өзіңізге беріп, алдымен өзіңізбен таныс болайық. Бояуларды сөйлетіп жүрген мамансыз ғой. Сәлеметсіз құрметті көрермендер, Күншуақ бағдарламасының көрермендері. Менің есімім Сырым Ноянұлы болады. Сурет үйірмесінен. Микрофонды қолыңызға алып. Сурет үйірмесінен сабақ берем. Сабақ беріп жүргеніме осы биыл 3-ші жыл болып жатыр. Одан бұрын деген Махамбет Өтемісов атындағы университетті бітірдім. Бейнелі өнер және сызу мамандығын бітірдім. Содан бері өзімнің жолымды мектептен емес, қосымша білім беру мамандығынан таңдап отырмын. Сурет, өйткені бала кезімнен өзіме жақын осы өнер деген. Бала кезімнен көп сурет салып, жақсы көретін едім. Сол өзімнің қызығушылығымды енді жас ұрпақтарға үйретуге тырысып жүрмін. Қазіргі таңда қанша тәрбиеленушіңіз бар орталықта? Қазіргі таңда деген менде 60-тан астам тәрбиеленушілерім бар. Тек 2 топ, кіші топ менде деген, ол биылдан бастап қатысып жүрген оқушылар, және 3 топ менде деген үлкен топ, олар деген бұрыннан бері қатысып жүрген оқушылар. Солармен бірге сол шама 66-67 оқушы деп болатын шығар. Жалпы осы бір сурет өнеріне балаларды қай жастан бастап баулыған дұрыс деп есептейсіз? Негізі кішкентай бала деген сурет өнеріне өте жақын болатын сияқты бала кезінен деген. Өйткені кез келген кішкентай бала сурет салады кішкентай кезінде деген. Түрлі түсті бояуға құмартып тұрады ғой. Түрлі түсті бояуға құмар, өзінің ішіндегі былай айтқанда эмоциясын көбі деген сурет арқылы шығарады. Әртүрлі өнер арқылы. Сосында кішкентай жастан болады деп ойлаймын. 4 жастан бері қатысатын оқушылар бар менде деген. Олардың да салулары жаман емес, шелеп үйреніп келе жатыр. Оларға да жеңіл желпен өздерінің деңгейіне байланысты тапсырмалар беремін. Онымен былай айтқанда жақсы. Жақсы, керемет, рахмет. Қымбатты көрермен, Сырым мырза бүгін бізге өзінің керемет өнерін көрсетпек. Студиямыздың төріне өзінің керемет құрал жабдықтарын да ала келген екен. Ал ендеше Сырым мырза, өзіңізге уақыт берейік. Бағдарламаның соңына дейін бізге арналған керемет тартуыңызды дайындасаңыз болады. Біз сұхбатымызды одан әрі жалғастыра отырайық. Гүлжауар ханым, сөз кезегін өзіңізге берейік, сізбен де таныс болайық. Қылқаламның қырсырын сұрайық өзіңізден. Сәлеметсіз бе, құрметті көрермендер. Мен Гүлжауар Жұмабайқызы, мектептен тыс жұмыс орталығының қылқалам бейнелеу өнері және көркем еңбек студиясының жетекшісімін. Бұл орталықта мен 20 жылдан бері жетекшілік етіп келемін. Басында қолөнер үйірмесінен сабақ беріп, содан кейін мына сурет бейнелеуге балалардың саны артқан сайын сосын сол бағытта қазір жұмыстанып жатырмын. Енді үйірмемізде 70-тен аса оқушы бар, 77-дей оқушы бар қазіргі таңда. Жалпы енді өзім тәрбиелеген, осыдан 20 жылдан бері тәрбиелеген оқушыларымның өзі біршама жетістіктерге жетіп жатыр. Оларда үлкен оқу орындарына түсіп, мен сияқты ұстаз болып жатыр. Жолымды қолы. Әріптес болып жатыр ғой сізге. Әріптес болып жатыр. Олар да келіп кетеді кейде. Ақылдарын, ақыл сұрап дегендей, бір көмек сұрап дегендей. Енді үйірмеде 6 топ бар. Олардың 2 топ жаңадан келген оқушылар тобы, 2 тобы
бұрыннан қатысып отырған оқушылар тобы, бір топ мектеп жасына дейінгі оқушылар тобы, бұл 4 және 5 жастағы балалар тобы. Және бір топ ол инклюзив, ерекше оқытуды қажет ететін балалардың тобы. Осы балалармен жұмыстан жатырмыз қазіргі таңда. Жақсы, керемет. Жалпы 20 жылдан бергі тәжірибеңізбен бөлісіп, өзіңіздің бір құпияларыңызбен, құпияларыңызды бізге аша отырсаңыз, балаларды бейнелеу өнеріне баулуда бір ерекшеліктер бар болар. Алғаш қалам ұстатқанда неден бастаған дұрыс деп ойлайсыз? Жалпы кішкентай қай жаста болса да бала алдыма келгенде, бірінші енді ол баланы мен оған дейін білмегендіктен алдына ақ қағазбен қарындаш қоямын. Қандай бағытта сурет салған жақсы көресің, не сала аласың деген сұрақтар қойып, емін еркін отырып суретің сала ғой, не салғың келеді, өз ойың сала ғой деп, содан баланың қабілетін байқаймын. Со, бірінші сабақтан бастап. Соған байланысты арғарай даму жолдарын ата-анасымен сөйлесем міндетті түрде. Сосын баларға түрлі тапсырма беріп, сол бағытта жұмыстанам. Жалпы бейнелеу өнері көп қаражатты қажет ететін сала деп айтып жатады ғой. Мына түрлі бояуларыңыз бар, құрал жабдықтарыңыз да бар. Оның өзі ата-ананың қалтасына бір шығын болып жатады. Бұған сіздердің ата-аналарыңыздың қолдауы қандай? Енді біздерде үйірмелер әр бала өзінің қалауымен келеді. Сондықтан әр атана өз баласын қолдайды әрине. Сурет үйірмесіне қатысам деген балаға атанада қағазын алып бермей, не қарындашын алып бермей отырмайды ғой. Айтқан құралдарды тізімін бере қоям. Соның ішінен енді атананың да жағдайы әртүрлі ғой, әр адамның жағдайы. Бастапқы сабақтарда әрине үйде не бар, бала сонысымен келе қойсын. Қағаз бар ма, сол ұшталған, ұшысынған қарындашы бар ма, бояуының жартысы қалды ма, соларымен келе қойсын деп, сол бар құралымен келеді басында енді. Содан кейін баласының суретін көреді атанада, баланың өзінің қызығушылығы да артады. Соған байланысты енді жаңа айтылған құралдарды атана алып беруге тырысады. Өзімде әрине енді көмектесуге тырысам, қарындаштарды, қайшы, су құятын стакандарын дегендей ондайларды енді бірден бір алып қойса, солар тұра береді ғой, әр бала қолдана береді. Жақсы, керемет, рахмет. Жалпы мына бейнелеу өнерінде түрлі бояулар қолданылады ғой. Біз қарапайым түрін ғана көрсек, оның астарында неше түрлі бояулар бар. Ал сіздер қандай құралдармен жұмыс жасайсыздар? Жалпы енді мектепте түрлі түсті қарындаштармен және акварель бояуларын қолданады екен. Мен енді мектептен тыс салада болғандықтан біздерде қол жетімді қандай түрі бар бояудың бәрін қолданамыз. Майлы борларды да қолданамыз, пастельді де қолданамыз, көмірді де қолданамыз, сангинаны қолданамыз, гуашты қолданамыз. Сонымен қатар бейнелеу өнерінің дәстүрлі түрінен көрі көбіне дәстүрден тыс әдіс тәсілдерін қолдануға тырысамыз. Мысалы, оның ішінде фольгамен сурет саламыз, балалар мақтамен салып атады, түрлі қағазды, дымқыл қағаздың бетіне сурет саламыз. Мектепте қолданбайтын әдістердің көбін біздерге қолданып салуға тырысамыз. Және біздерде енді бастапқы шығармашылықтың бастапқы фундаменті деп атады ғой, соны ғана үйретеміз балаға. Қарындаш ұстаудан бастап, бояуларды араластырып, түстерді жаттаудан бастап. Әрі қарай балаларды мына таланты бар деген баланы ата-анаға айтып, көркем сурет мектебіне беруін соны не істеймін ата-анаға. Бойындағы алғашқы қарым қабілетті байқауға септігін тигізесіздер ғой. Керемет, рахмет. Аружан ханым, сөз кезегін өзіңізге берейін. Вокал үйірмесінің жұмыс жоспары жайында сізден біле отырайық. Біржаныңызға қайырлы күн. Менің аты Жөмішманова Аружан Мерекеевна. Осы Еркемай вокал студиясының жетекшісімін. Осы мектептен тыс жұмыс орталығына келгеніме бір жылдай уақыт болды. Алтай практикадан өттім, одан кейін вокал жетекшісі болып жұмысқа орналастым. Жас маман болсам да оқушыларымды әртүрлі конкурстарға, шараларға қатыстырып, жүлделі орындарын алып жатырмыз. Жалпы біздің үйірме туралы айта кетсем,
қазіргі таңда 80-ге жуық оқушыларымыз бар. Ең басы үйірме тегін, ата-аналарға қолайлығы. Одан бөлек, жалпы біздің үйірменің мақсаты оқушылардың ең бірінші бос уақытын тиімді пайдалану, өнерге, әнге деген қызығушылықтарын арттыру, қабілеті бар балалардың қабілеттерін дамыту, сахна мәдениетін үйрету, әртүрлі конкурстарға, іс-шараларға, концерттерге қатыстыру. Әрине, егер жұлдыздары жанып, әнші болып, болашақта өнердің биігінен көрініп жатса, әрине, біздер олар үшін қуанышты боламыз. Бізге әрбір кішкентай жетістіктерін өзі мақтаныш. Әрдайым солар үшін қуанып отырамыз. Үйірмеге жастарды, біздің бүлдіршіндерімізді қанша жастан бастап қабылдайсыздар? Жалпы үйірмеге 5 жастан 11 сыныпқа дейінгі балаларды қабылдай береміз. Жақсы, керемет, рахмет. Біздің ортамызға өнерлі бүлдіршіндеріміз де келіп отыр. Қонақ кәде сұрайық олай болса. Аян, бізге керемет ән орындап берсең. Мархабат, ортаға шығып, Күншуақтың төрінде өзіңнің керемет әніңді орындап берсең. Ақжайық телеарнасының көрермендеріне. Ұлтана болмай ұлтымның, қысықталмауға ұмтылдым. Қолы болмаған құлғымның, бейлігім бәт жүрдімнің. Мен қазақтың ұламын, шуағын түкен ғаламын. Шоғыласынан жаралдым, миллиондарға сатылмаз. Мейір қымбат анамын, мен қазақтың ұламын. Рахмет, сондай рух шығер сыйлайтын керемет ән біздің Аянның тәтті даусымен ерекше орындау болды. Үлкен алғысымызды білдіреміз. Ал Аян, енді өзіңмен таныс болайық. Микрофонды қолыңа алып, өзің туралы ақпарат айтсаң бізге. Мен Батыс Қазақстан облысы Орал қаласының 15-20 мектептің 6-А сыныбының оқушысы Сағидолла Аян Төлегенұлымын.
Осы бір вокал студиясына қай уақыттан бері қатысасың? Мен вокал студиясына 42-ден бері осы 2023-2024 аралық жылдарында мен қатысушымын. Керемет, өзіңге қандай әндер орындаған ұнайды? Өзіме рэп және де осы тарих туралы өлеңдер ұнайды ғой. Иә. Керемет, әннен өзге қандай қызығушылықтарың бар? Әннен өзге мен вокалға және дзюдоға, дзюдо енді күреске қатысып жүрмін. Спорттан да құралақан емессің ғой. Керемет, ал мектепте қандай пәндерді оқығанды ұнатасың? Мектепте қазақ тілі, қазақ әдебиеті және сол музыка сабақтарын ұнатамын. Керемет, рахмет. Біздің ару қыздарымызбен де таныс болайық. Аяна, микрофонды қолыңа алып, біздің көрермендерімізге өзің туралы айтып берсең, қай мектепте оқисың? Мен атым Исмаил Аяна, мен 10 жастамын. Номер 49 жалпы орта білім мектебінде 7-сында оқимын. Жалпы мен суретке қызығушылығым кішкентай кезімнен бері бар. Бірақ суретке қатысқаныма биыл 2-ші жыл болады. Мен деген әртүрлі бағыттарда өзімді дамытқым келеді. Натюрморт саламын, жануарларды, пейзаждарды, адамдарды шынайы стилде де өзімді дамытқым келеді. Және де мүмкін болашақта сурет мамандығын таңдаймын. Керемет, талабыңа нұр жаусын. Ал осы бейнелеу өнерінде сурет салғанда қандай құралдарды қолданасың? Қандай бояулармен жұмыс жасайсың? Көбінесе мен графикалық түрде сурет саламын. Просто карандашпен, немесе гуаштармен, акварель, әртүрлі әдістермен саламын. Және де кейде бояу карандашты да қолданамын. Керемет, рахмет. Суреттен өзге қандай қызығушылығың бар? Суретте өзге кейде үйде болғанда өлең айтамын, немесе тігемін, тоқимын, және де анама үй шаруасымен тамақ пісіруге көмектесемін. Керемет, Аяна жаңа өзімді жан жақты қырымнан сынап көргім келеді деген сөзіне дәлел болып жатыр ғой осы бір хоббиларың. Керемет, рахмет. Алуа, сөзіңе сөз кезегін берейік, сенімен де таныс болайық. Сәлеметсіз бе, менің атым Алуа. Мен жасым 10-да, мен номер 19 жалпы білім беретін мектепте оқимын. Мен сурет үйірмесіне кішкентай кезімнен дамыдым. Қатысып келесің ғой, керемет. Осы бір сурет салған кезде қандай құралдарды, қандай бояуларды пайдаланған ұнайды? Мен сурет салған кезде гуаш пен салғанды ұнатамын. Осы бір апайыңа алғаш рет келгенде, қолыңа ақ қағаз пен қаламды бергенде алғаш қандай сурет салдың, есіңде бар ма? Алғаш суреттім натюрморт болды. Керемет. Ал осы суреттің түрлі бағыттары бар. Қайсы ерекше ұнайды? Суреттің өзім ойынан салғанын ұнайды. Көбіне еркін тақырыпта сурет саласың ғой? Иә. Табиғаттың суретін саласың ба? Не саласың еркін тақырыпта апайың тапсырма берген кезде? Мен әртүрлі тақырыптарды саламын. Мысалы, табиғаттың суреттерін саламын. Көбінесе адамдардың суреттерін саламын. Алғаш рет үйірмеге келген кезде саған сурет салу қиын болды ғой. Қазір оңайлап келе жатырма, үйренісіп келесің ғой? Иә, үйреніп келіп жатырмын. Сурет салған маған қатты ұнайды. Сурет салған маған ұнайды. Өйткені сурет салған кезде мен демаламын. Керемет, рахмет. Аяна, жалпы осы бір мектепте қандай пәндері оқыған ұнайды өзіңе? Өзіме математика сабағы, көркем әдебиет сабағы, орыс тілі сабағы ұнайды. Керемет, рахмет. Құрметті көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатқанын еске саламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың меймандарына қояр сауал, жолдар ақжарма тілектеріңіз болса, 28-58-69 байланыс номерлері сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Ал біз кезекті Таңшолпаннан Тарту айдарына береміз. Сіздермен бірге болған болашақ журналист, мен Садуақас Кариман, Елден Хабар, арнайы ұлттық арна.
Я бұл менің 11-ші сынып оқып жүргенде елден хабар бағдарламасына жіберген видеоматериалым болатын. Сөзімді болашақ журналист деп аяқтаппын. Мамандығымды жаңылмай таңдадым деп ойлайым. Ал бұйылғы түлектер кім болғысы келеді екен? Мен заңгер мамандығын таңдадым. Өзім 4-ші сыныптан бері жаным сүйген мамандық десем де болады. Ең алғаш андай фильмдерден көріп ұнады маған мұғалімдік тарих пәні. Жалпы таңдаған оқу орным Евразия ұлттық университеті. IT программист. Осы аға сестраларым бәрі осы айтишник, сол себепті. Туризм таңдап отырмын. Басқа елдерді көріп, жаңалықтар ашқым келеді өзіме. Стоматология. Не себеп таңдағаным? Өйткені стоматология маған өзіме ұнайды ерекше. Және қаржат көп табасын. Маркетолог. Және де ол үшін мен география математика пәндерін таңдаймын. Кім болам деген сұраққа жауап көп. Заман ағымына сай кей мамандықтар жойылып жатса, енді біріне сұраныс артып келеді. Ұстаздардың пікірінше оқушылардың кәсіп таңдауына бүгінде әлеуметтік экономикалық факторлар қатты әсер етеді. Содан болар, соңғы жылдары педагогикалық бағытқа бет бұрғандардың қатары артқан. Біріншіден бұл жерде дәл қазіргі таңда жалақы мәселесі. Жалақы мәселесі бұған дейін 100%, яғни әр жыл сайын 25% қосты, қазір 4 жыл көлемінде 100% көлемінде мұғалімдердің жалақысы артты. Мысалы, осыдан 10 жыл бұрынғы заңгер құқық мамандығына түсетін оқушылар сияқты, дәл қазіргі сияқты бір отаны педагогикалық мамандыққа түсетін оқушылардың санын көре аламыз. Таңдауына байланысты ата-аналардың рөлі басымырақ. Себебі біз оқушылармен тікелей жұмыс жасаймыз. Өзімнің таңдауым дейді, бірақ ар жағында ата-ананың үндеуі тұр. Ал біздің нарықтағы жұмыс берушілер қандай мамандарды іздейді? Электронды еңбек биржасындағы статистикаға сүйенсек, ең алдымен мейірбикелер керек. 4571 бос жұмыс орны бар. Екінші орында есепшілер. 4360 маман тапшы. Ол кең таралған кәсіптерге, мысалы, халыққа қызмет көрсету және халық санымен байланысты кәсіптер жатады. Ол, мысалы, халықты емдеу керек, халыққа азық түлік өндіріп, тамақ дайындау керек. Сұранысы жылдам өсіп келе жатқан кәсіптерге, мысалы, оқытушылардың кәсібі жатады. Жаңа кәсіптер бар, мысалы, SMM менеджер деген. Немесе интернет арқылы, әлеуметтік желілер арқылы сауда сатуды ұйымдастыратын мамандар. Биыл елімізде 180 мың оқушы мектеп бітіреді. Түлектердің 136 мыңға жуығы осы айда ұлттық бірыңғай тест тапсыруға кірісті. Алайда құрлық асып шетелде білім алам дейтіндер аз емес. Мысалы, халықаралық білім беру сарапшысы Сандуғаш Байсадықова былтыр 63 талапкердің шетелдік университетке түсуіне көмектескен. Айтуынша, қызметке жүгінетін жастардың көбі бакалавр дәрежесін алғысы келетіндер. Таңдау көбіне Америка және Еуропа елдеріне түседі. Өйткені британдық диплом ерекше танымалдылыққа ие. Сондай-ақ бұл тізімге Біріккен Араб Әмірліктері, Сингапур, Малайзия, оңтүстік Корея және Түркияны да жатқызсақ болады. Бұл елдерге азаматтар көбінесе техникалық мамандықтарды игеру үшін барады. Әсіресе жасанды интеллектке қызығатындар көбейіп келеді. Біздің елге қарағанда шетелде оқуға түсу талаптары өте жеңіл. Мектеп бітіру туралы аттестат пен тіл білу деңгейі, яғни IELTS, SAT сияқты сертификаттары болса болған. Елордалық Еркежан графикалық дизайнер мамандығы бойынша Милан политехникалық университетіне түсуді жоспарлап отыр. Мен кішкентай кезімнен сурет салуды өте қатты жақсы көремін және өзімді шығармашылық адам деп ойлаймын және креативті деп ойлаймын. Сондықтан мен өзімді сондай жаңа болашақ мамандығын саласында өзімді сынап көргім келеді. Сондықтан мен Еуропада оқуды көздеп отырмын. Өйткені менің туыстарымның көбісі шетелде оқыған. Содан кейін мен де өзімнің алдыма кішкентай кезімнен мақсат қойып, осындай көп ел көремін деп соны таңдадым. Аяжанның да таңдауы Италиядағы Венеция қаласына түскен. Басты себеп тегін білім алып, өзге елдің мәдениетімен танысу. Мен анам негізі әрдайым мені қолдап отырған. Осы бағытта себебі ол кісі де менің шетел көріп, ел көргенімді қалайды, адам көргенін қарайды, басқа адамдармен, басқа менталитетте өскен адамдармен сөйлесіп коммуникация жасау деген еліме алып келіп жаңа өзгерістер енгіземін деген мақсатым бар. Бала кезде жасаған таңдау көп жағдайда сәттілікке әкеліп, адамдарды адастырмай өз ортасын табуға көмектесіп жатады. Ал біздің бүгінгі бүлдіршіндеріміздің арманы қандай екен, біле отырайық. Аян, микрофонды алып, бізге өзіңнің армандарың жайында айтып берсең. Болашақта қай саланың маманы болғың келеді?
Мен болашақта әнші болғым келеді. Және де немесе еле ұшқыш болам деп отырмын. Керемет, талабыңа нұр жаусын. Ал қандай әншілерді үлгі тұтасың? Кімдерді тыңдайсың? Мен көбінесе Нұрболат Абдуллин, Қайрат Нұртаж, Төлеғали Төрәлі деген әншілерді тыңдаймын. Айта берсен, негізі көп әншілер. Қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары ғой. Керемет, сол ағаларың секілді, сен де өнердің биігін бағындыратыныңа біз сенеміз, тілекшіміз. Керемет, рахмет. Аяна, сөз кезегін өзіңе берейік, бейнелеу өнерінің маманы болғым келеді деп сөзіңде айта кеттің. Ал осы салада кімдерді үлгі тұтасың? Негізі маған ең басты үлгі болып, қазір менің мұғалімім Сырым Ноянұлы болады. Маған сурет салып үйреткені, өзінің суреттерін көріп, менде көп вдохновление келеді. Арғай сүрет сала берім келеді. Шабытың ашылады ғой. Yeah. Керемет, рахмет. Осы сұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Жауап бере кетейік. Қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз. Қайырлы күн. Мен мектептен үйірмесіне оқушысы Алуа Қайрулының ағасы болам. Біз олар жұма байынаға алғыс білдірем едім. Біз осыдан үш жыл бұрын келгенде бізді сағдайып қатылап өзінің ұстаздық тәлім тәрбиесін көрсетіп жатыр. Қызыма үш жыл бойы қызым осы сурет деген үйірмені бастамастан қатысып келеді. Бір күндері бармай ақ қой деп айтқанмын. Өзімдегі жоқ, мен суреттен қалмайын деп осы сурет мектебін қосына жақып көреді. Сол алғысын білдіре жіберім ұстазымызға. Балама деген осындай өзінің керемет тәрбиесін беріп жатқан, өнер үйретіп жатқан үшін алғыс білдіремін. Жақсы, керемет, рахмет, хабарласып ақ тілегіңізді арнап жатқаныңызға біз де сізге алғысымызды білдіреміз. Алуа, өзіңнің анаң хабарласып ақ тілегін арнап жатыр екен, сәлем жолдап қойсаң болады осы тікелей эфирді пайдаланып. Микрофонды қолыңа алып. Анам, сәлем. Алуа, ал болашақта қандай мамандық иесі болғың келеді? Болашақта мен бейнелеу үйірмесінің ұстазым болғым келеді. Демек, өзіңнің ұстазың секілді ұстаз болғың келеді ғой? Керемет, рахмет. Орынгүл Мұратқызы, өзіңізге сөз кезегін берейін. Жалпы осы мектептен тыс жұмыс орталығының өткізіп жатқан шаралары жайында айта кетсеңіз. Бізде орталығымызда тәрбие жұмысына үлкен көңіл бөлініп, жоспар бойынша атқарылып отырады барлық жұмыстар. Бізде жаңа күнтізбелік мерекелік датылардың барлығы дерлік аталып өтіледі. Сол датаға байланысты концерттік бағдарламалар, орталық ішіндегі спорттық жарыстар, ұлттық спорт түрлерінен жарыстар осылардың бәрі уақытында өткізіліп, жаңағы ата-аналармен байланыс жасауға үлкен көмегін тигізіп келеді. Яғни жаңағы біздің орталыққа өз баласын берген атаны сол сайыста жаңағы баласымен бірдей жүріп қатысып, жаңа сурет салу болсын, ән айту болсын, күш сынасу болсын барлығына қатысып, жаңағы бізбен тығыз байланысты. Оқушылар ғана емес, ата-аналар да белсенді ғой. Орынгүл Мұратқызы, айып болмаса осы жерден сөзіңізді бөлейін. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, жауап бере кетейік. Қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Мен дегенде мына Исмаил Аянаның анасымын. Сіздерге енді көп-көп рахмет айтайын деп, мына Сырым Ноянұлына, жетекшісіне, осы жаңағы биіктен көріне берсін ағайымыз. Және де қызыма да көп-көп рахметімді айтқым келеді. Тек қана жақсы жағынан биіктен көрініп отыра берсін. Керемет. Керемет, ақ тілегіңізді арнап жатқаныңызға біз де сізге алғысымызды білдіреміз. Аяна, анаң хабарласып жатыр екен, өзің де осы бір тікелей эфирді пайдаланып, отбасыңа, анаңа сәлем жолдап қойсаң болады. Сәлем, анашым, әкем, ағам, апам, інім, және мен достарыма, сыныптастарыма да сәлем айтамын. Керемет, рахмет. Орынгүл Мұратқызы, сұхбатымызды жалғай отырайық, өтіп жатқан шаралар хақында. Осы жақын Наурыз мейрамынан бастайтын болсақ, бізде бірінші Наурыз алғыс айту күнінде жаңа
ұстаздарымыз айтып өткенде, бізде ерекше оқытуды қажет ететін балалармен жұмыс жасаймыз. Сол бірінші Наурыз алғыс айту күнінде біз осы топ балалар тәрбиеленушілер және ата-аналарына бірге үлкен шара өткіздік. Бұл шарада біздер сол жас тәрбиеленушілеріміз өз қолдарымен бейнелеу, сәндік қолданбалы өнер бағытында үйірмелерге қатысушы шәкірттеріміз сурет салды, бұйымдар жасады, оны ата-аналарымен бірге жасап, ата-аналарына сыйға тартты. Ал ата-аналарға бөлеп, орталығымыздың психологы Бибінұр Маратова тренинг өткізді. Сол жаңа бала тәрбиесі жөнінде, балалармен тіл табысу бағытында тренинг өткізді. Және вокал, би үйірмесі бағытындағы оқушылар өздерінің өнерлерін көрсетіп, ата-аналарына концерт қойып берді. Жақсы, керемет. Енді содан кейін 14-ші наурызда біздер көрісу күніне байланысты амал келді, жыл келді деп аталатын үлкен қалалық шара өткіздік. Бұнда тек тәрбиеленушілеріміз емес, қала мектептерінің оқушыларын қамтып, елімізге танымал зиялы өкілдермен бірге сол көрісу тақырыбындағы әңгімелерін тыңдап, және сол қандай тәрбиелік мәні бар сол жөнінде келген зиялы қонақтармен ой бөлісіп, ой тарқатысты. Сонымен қатар 22-ші наурызға дейінгі аралықтағы наурызнамаға байланысты шаралардың бәріне біз атсалыстық. Себебі бізде мектептердің жұмыс орталығының қала бойынша 6 бөлімшесі бар. Бұл жаңағы 16-ші мектепте орналасқан, 33-ші, 49-ші, 18-ші мектепте және бөлек Зашаған кентінде орналасқан шабыт бөлімшелеріміз бар. Осы бөлімшедегі ұстаздарымыз тәрбиеленушілермен бірге жаңа ұлттық күйім деген, ұлттық ойындар деген сияқты тақырыптарда шаралар өткізді. Жақсы, керемет, рахмет. Хабарласқан көрермен бар екен, жауап берейік. Қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Мен Сағидолла Аянның анасымын. Қымбатты көрермен, сіз теледидардың дауысын азайтып, бізбен телефон арқылы байланыссаңыз, себебі дауыстың сапасы нашар. Мен өзімнің алғысымды білдірейін деген, осы оқушыларды шығармашылық жұмыспен дамытып жүрген мектептен тыс жұмыс орталығына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Және де осы вокал үйірмесіне жұмыстанып жүрген Аянның жетекшісі Аружан Мерекеевнаға үлкен алғысымды білдіргім келеді. Жұмыстарыңызға тек шығармашылық табыстар тілейміз. Жақсы, керемет, рахмет, хабарласып, осындай керемет тілек арнап жатқан біздің көрермендерімізге, оқушыларымыздың ата-аналарына үлкен алғыс білдіреміз. Аян, анаңа өзіңде керемет сәлем жолдап қойсаң, алғысыңды білдіріп қойсаң болады. Осындай керемет сенің өнеріңді байқап, шыңдап жүрген, алдымен қолдаушы болып жүрген анаң ғой. Анашым, рахмет, отбасыма да, сыныптастарыма да, достарыма да үлкен сәлем айтам. Керемет, рахмет. Біздің бағдарламамыздың басында жұмысқа кіріскен Сырым Ноянұлына кезек берейік. Қандай сурет дайындалып жатырған бізде байқайық. Эфирдің аяқталуына бірнеше минут қалған екен. Суретті бұрайында қалысын. Әрине, бұл мына жаққа камераға көрсетсеңіз, біздің көрермендеріміз бар. Микрофонды сөйлесе. Әрине, микрофонды қолыңызға алып, осы бір картинаны көрермендерге түсіндіріп берсеңіз. Бүгін мен салған сөретін, енді бүгін бағдарлама күн шуақ деп аталғасын. Күннің шуағына ұмтылып жатқан кішкентай бүлдіршіндерін сөреттерін салдым. Өйткені бүгінгі тақырыпта сондай екен. Мұғалімдерге, жас мамандарға, оқушыларға, үйірмелерге байланысты болғасын. Күннің шуағы деген бұл айтқанда білімнің, болашақтың, бар жақсылықтың белгісі ретінде салдым. Ал енді балалар соған ұмтылсын деген мақсатта, соған ұмтылсын көрсету ретінде кішкентай сәбилердің балдарының ұмтылысын бейнелеуге тырыстым.
Керемет, үлкен рахмет. Жалпы барлықтарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Алтын уақыттарыңызды арнап, күн шуақтың төрінен табылып, жасап жатқан жұмыс пен жетіп жатқан жетістікті бөліскендеріңізге, алдағы уақытта да жетер жетістіктеріңіз көп болсын. Осылай керемет жетістіктерге жетіп, сіздерді марқайтып жүретін шәкірттеріңіз көп болсын деген игі тілегімізді арнаймыз. Қымбатты көрермен, күн шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.